Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Қарағанды облысының құрметті азаматтарының тізімі танымал тұлғалармен толықты. Тоқтар Әубәкіров пен Оралбай Әбдікәрімов Қарағанды облысының құрметті азаматтары атанды. Ел тәуелсіздігі мерекесімен кішкентай балғындар да құттықтауда. Қазақстан Республикасының 25 жылдық мерейтойы қарсаңында шаһарымыздағы балалар бақшасының тәрбиеленушілері мерекелік концерт ұйымдастырды. Қарағандылық саятшылар шеберліктерін шыңдауда жаңа технологияларды пайдалануда. Тәуелсіздік мерекесіне орай мектеп оқушылары электронды қоян қуған тазылар мен жыртқыш құстардың өнерін тамашалады. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Мәңгілік елдің мәңгілік құндылықтары атауымен Қазақстан бойынша 25 жұлдызды күннің санаулы сәттері өтуде. Әлкімді шара аясында мемлекетіміздің әр қалалар мен өңірлерінде мерекелік концерттер мен этномәдени бірлестіктердің өкілдерімен кездесулер ұйымдастырылуда. Мәселен, шаһарымызда «Мәңгілік ел біздің ортақ тағдырымыз» атты кездесу кеші өтті. Ал Балқаш қаласында патриоттық әндер концерті ұйымдастырылды. Сәтбаев қаласында 25 отбасыға жаңа қоныс кілті табысталды. Ел тәуелсіздігінің ширек ғасырлық мерейтойына арналған салтанатты жиында аймақтың 100-ге жуық азаматына құрмет грамоталары мен марапаттар тапсырылды. Сондай-ақ Қарағанды облысының құрметті азаматтарының тізімі танымал тұлғалармен толықты. Аймақтың құрметті азаматы ретінде экс-сенатор, Нұр Отан партиясы жанындағы жемқорлыққа қарсы күрес комитетінің төрағасы Оралбай Әбдікәрімов, сондай-ақ ғарышкер Қазақстанның халық батыры Тоқтар Әубәкіров пен профессор Николай Дришт марапатталды. Ел мерейтойына арналған ілкімді шарада сөз алған облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков аймақтың егемендік алған жылдардағы жеткен жетістіктерін саралай келіп, қарағандылықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтады. Қазақстанның осы тарихи табыстарына қазалы Қарағанды облысы да өз үлесін қосып келе жатыр. Ұлы мерекеге арнап өндірісті өлкемізде атқарылған өнегелі істер баршылық, толағай табыстарымызды игерген жетістіктеріміз де аз емес. Оған мемлекет басшысының аймағымызға сапары кезінде Қарағанды басқа өңірлер қарап қой түсетін еліміздің индустриалдық тірегі деген бағасы нақты дәлел бола алады. Мерекелік жиын барысында тәуелсіздігіміздің 25 жылдық ішінде Қарағанды облысының толайым табыстары мен атқарылған жұмыстары жазылған шежірек кітап таныстырылды. Сонымен қатар облыс басшысы мемлекеттік және қоғамдық қызметте сіңірген еңбегі елдің әлеуметтік экономикалық және мәдени дамуына қосқан үлестері үшін аймақтың 100-ге жуық азаматтарына елбасының жарлығымен тағайындалған Қазақстан Республикасының құрмет грамоталары мен марапаттарын табыстады. Захаров Сергей Германович, разливщик стали акционерного общества «ArcelorMittal Темиртау», город Темиртау. Салтанатты жиын барысында өңірдің құрметті азаматы атағы табысталды. Жоғарғы дәрежелі марапаттар республикалық қоғамдық жемқорлықпен күрес кеңесінің төрағасы белді мемлекеттік қайраткер Оралбай Әбдікәрімовке, техникалық ғылымының докторы, нақты ғылымдар бойынша Қазақстан ұлттық академиясының академигі Николай Дрежду мен Қазақстанның халық қаһарманы тұңғыш қазақ ғарышкер Тоқтар Әубәкіровке тарту етілді. Жақсылықтың жақсылығын айта беру керек. Сонымен осы жетістік біздің жетістігіміз. Басқа мемлекеттерге қарағанда үлкен, зор, сонымен құтты болсын. Сынында біз осы өзіміздің 25 жылдығымызды үлкен мереке той қылып құттықтап жатырмыз, тойлап жатырмыз. Салтанатты жиын соңы мерекелік концертке ұласты. Меруерт Балкеева, Айнар Бекжанқызы, Олжазға бас, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласы бойынша 42 адам Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 25 жыл төс белгілерімен және қала әкімінің құрмет грамоталарымен марапатталды. Мерейтой қарсаңында құрметке ие болғандардың арасында еңбек ардагерлері, кәсіпорын басшылары, түрлі сала мамандары мен Сарыарқа хоккей клубының ұжымы және қарапайым қызметкерлер де бар. Вахитова
Марапаттаудың салтанатты рәсімі қалалық әкімшілік ғимаратында өтті. Шаһар басшысы қарағандылықтардың ерен еңбектеріне үлкен баға беріп, мерейтой төсбелгісін табыстады. Құрметке лайық болған қарағандылықтардың арасында әртүрлі сала бойынша еңбек ардагерлері, түрлі кәсіпорын басшылары, қоғам және дін өкілдері, ардагер спортшылар да бар. Главный специалист отдела проектирования ТОО градостроительный кадастровый центр города Караганды. Сондай-ақ салтанатты жиында марапатқа ие болғандардың қатарында Сарыарқа хоккей клубының ардагер ойыншысы Александр Шетенков та бар. 1974 жылдан бастап хоккей клубының намысын қорғап келе жатқан спортшы әлі күнге дейін хоккейді тастаған жоқпын дейді. Бүгінде спортшы ардагерлерден құралған бүркіт құрама тобының команда капитаны. В честь 25-летия. Тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойы қарсаңында бізді елеп ескеріп жатқан әкімшілікке мың алғыс. Мен бақыттымын және отанымды жақсы көремін. Біздің еліміздің әрбір азаматы өз отанымен мақтанады. Еліміз көркейіп, гүлдене берсін. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойы қарсаңында жұмыста белсенділік танытып, ерекше көзге түскен мемлекеттік қызметкерлер де медальдармен марапатталды. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров сый құрметке ие болған мамандардың жұмысына жоғары баға беріп, бұл қоғам мен елдің үлкен сенімі екенін жеткізді. Я хочу от всей души еще раз вас всех поздравить. Мен бүгін барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің әрқайсыларыңыз тәуелсіз Қазақстанның, еліміздің, отанымыздың гүлденіп көркеюіне өз үлестеріңізді қосып келесіздер. Және сол жолда талмай еңбек етудесіздер. Біздің бүгінгі жеткен жетістіктеріміз сіздердің атқарған еңбектеріңіз. Сондықтан да барлықтарыңыздың еңбектеріңізге табыс, жанұяларыңызға шаттық және сәттілік тілеймін. Алғыс хаттармен және төсбелгілермен марапатталғандар шаһар басшысына өз алғыстарын жеткізді. Әрбір азаматтың жүрегінде болса дейді. Қарағанды қаласы тек қана жақсылықта болсын. Тәуелсіздік біздің күніміз әрі қарай жалғаса берсін. Туым биікте көрінейік. Рахмет. Тұтастай алғанда ширек ғасырлы мерейтой аясында 40-тан астам қарағандылықтардың еңбектері еленіп, төсбелгілермен және қала әкімінің құрмет алғыс хаттарымен марапатталды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырып жалғастырамыз. Ел тәуелсіздігі мерекесімен кішкентай балғындар да құттықтауда. Қазақстан Республикасының 25 жылдық мерейтойы қарсаңында шаһарымыздағы балалар бақшасының тәрбиеленушілері мерекелік концерт ұйымдастырды. Мектепке дейінгі 28 мекеменің балғындары өз таланттарын көрермен қауымының алдында паш етті. Үлкен сахнада жүрек жарды тілектер айтқан бүлдіршіндер қойылымы көптің көңілінен шықты. Аталмыш концерт осыдан біраз уақыт бұрын жарияланған «Туған елім Қазақстан» атты конкурстың қорытынды шарасы. Бұл байқауды қалалық білім бөлімі ұйымдастырған. Кеншілер астанасындағы барлық 28 балалар бақшасынан сайыскерлер қатысқан шара осылайша өз мәресіне жетті. Жеті күн бойы конкурстың әділ қазылар алқасы ең мықты, ең өнерлі, талантты деген бүлдіршіндерді таңдады. Олардың барлығы да бүгінгі салтанатты шарада өнер көрсетті. Бұл концертке қатысатын балалар осы желтоқсанның басынан бастап балабақшалар арасында өткен «Туған жерім Қазақстан» атты фестивальдің немесе байқаудың жеңімпаздары. Бүгінгі концертке 28 балабақшаның үздік нөмірлері таңдалып алынған, өздерінің өнерлерін ән айтудан, би билеуден және өлең айтудан қала көлемінде көрсетуге дайындалып келді. Концерт тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналады. Қалалық байқауға 3 пен 6 жас аралығындағы кішкентай балғындар қатысты. Сайыс шарты бойынша қатысуға ниет білдіргендердің санында шек қойылмады. Өнерпаз балалардың әрқайсысы өз таланттарымен ерекшеленді. Амантай Өркен бар жоғы 5 жаста түрлі мерекелік іс-шараларға белсене қатысады. Кішкентай өнерпаздың жүрек жарды тілегі көңілге қуаныш ұялатты. Қымбатты отандастар, ата бабамыздың асқақ арманы, сарғайып күткен сағынышы, елдігіміздің белгісі, тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге арнап, еліміз тыныш, елбасымыз аман болсын. Кішкентай балғындар жүрек жарды тілектерімен әуезді әндерінен бөлек ерекше сахналық қойылым дайындаған. Балалар тәуелсіз елдің жеткен жетістіктерін кішігірім қойылыммен жеткізген. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қаланың жастар мәслихатына жаңадан сайланған мүшелеріне қала әкімі Нұрлан Әубәкіров куәлік пен төсбелгі табыстады. Жас кандидаттар өздерінің болашақ бағдарламасын алдын ала қорғап, іріктеуден өткен болатын. Бүгінде 30 сайлау округінен бір-бірден депутаттар сайланды. 1990-ның 12-13-інде жастар мәслихатының сайлау алды жиналысы болып өтті. Онда шахарымыздың мектеп оқушылары мен студенттер сайлау комиссиясының алдында өздерінің бағдарламасын таныстырды. Сайлау комиссиясының құрамында қалалық мәслихаттың депутаттары мен жастар ресурстық орталығының өкілдері болды. Жастар мәслихатына 82 кандидат сайлауға түскен. Шахарымыздағы 30 сайлау округінің әрқайсынан бір-бір кандидаттан жастар мәслихатына депутат болып сайланды. Елім, жерім деп жұмыс атқарып жүрген ағаларыма қарап, мен де сол ағаларымдай болғым келді. Ел болам десек, бесіңді түзер деп Мұхтар Әуезов ағамыз айтқандай, мен осы жастардың, келешек жастарымыздың өмірде өз өмірін дұрыстап, бұна өз үлесімді қосам деп сенемін. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров жас депутаттарға ақ тілегін айтып, болашақта қаламыздың дамуына үлес қосатынына сенім білдірді. Әкімнің айтуынша, ертеңгі халық қалаулылары осы жастардың ортасында болатыны анық. Сондай-ақ, жасөспірімдердің саяси көзқарасының қалыптасуына және тәжірибе жинауына бұл жүйе бағыт-бағдар болмақ. Жастардың биліктің жұмыс орындарына араласуы олардың саяси тұрғыда жетілуіне, өзін-өзі басқаруына септігін тигізеді. Сонымен қатар өз қаласының жай-күйімен танысып, ел азамат ретінде қалыптасуына ықпалы зор. Ел ертеңі жастардың қолында. Жас депутаттар енді өздерінің оқу орындарының жұмыстарына да араласып, өздерінің сайлау округтерінің мәселелерімен де таныспақ. Ал жаңадан сайланған депутаттардың қаншалықты іс атқаратынын уақыт көрсетеді. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық саятшылар тәуелсіздік күніне орай қаламыздың кішкентай тұрғындарына тосын сый жасады. Бүркітшілер мен тазы ұстайтын аңшылар мектеп оқушыларына қазақ халқының саятшылық өнерін көрсетті. Дегенмен бұл жолы бірде бір жануар зардап шеккен жоқ. Жаңа технологияларды қолданысқа енгізген спортшылар шеберліктерін шыңдауда электронды қоянды пайдаланды. Қайрат ұлттық ат спорты мектебіне бүгін тазы ұстап құс баптайтын қаламыздың барлық саятшылары жиналды десе артық болмас. Дегенмен ұлттық өнерді сергеткендердің қатары сирек екендігі көзге бірден байқалады. Бүркіт ителгі және тазы иттер. Дегенмен тазылардың арасында да таза тұқымдылармен қатар төбетпен араласқан дөрегейлері де бар. Сұнқар есімді мына тазы жергілікті жұлдыз десе де болар. Себебі Астана қаласында өткен көрмеде тазының таза қанды екендігін елбасының өзі байқап мақтау айтқан. Екі жастағы Сұңқар селекция нәтижесінде дүниеге келген. Анасы елік алған көкшетаулық тұқымда, әкесі арлан тұқымы. Қар басқан алғашқы қысында 20 қоян алған ит биыл 9 қоян 3 түлкі басып үлгерген. Тазының иесі Мәди Мақатов Сұңқарға жабағы беріп айырбас сұрағандар да бар екендігін айтады. Дегенмен қаны таза төрт аяқты серігін сатпайтынын, ал күшіктерін тек жақын адамдарына сыйға тартатынын айтады. Таза деген міне енді. Керемет үлкен демес, кішкентай демес, средний, бірақ төс шағы міне, төс осылай шығып тұрғыр, құлағы осында шашақ құлақ, тықыр болу керек, жүндес болмау керек, жүндес болса осы тайға не болатқанда. Мұны құйырғы кальцион болу керек олар, басқа тазыларға қарағанда таза болар. Басқалар енді қазір біз неше түрлі тазыларды нетеміз ол. Иә, жаңағында неткен кезде селекция жүргізген кезде біреуінің әкесі тайған, біреуінікі шешесі тайған болады, сонда не болғанда балақ жүндер шығады, құйрықтар бір жаңалақтар салуки көп сондай тазыларды ұстап отырды. Жеті қазынаға жататын қыран құс құмай тазы қазақ халқы үшін көне заманнан киелі екендігі белгілі. Дегенмен бүгінгі таңда құс салып, ит жүгіртіп саятшылық жасау екінің бірінің қолы жете бермейтін ермекке айналды. Оның да өзіндік себептері бар. Себебі бүгінгі таңда құс баптау, ит асырау үлкен жауапкершілікті, қажырлы еңбекті және ең бастысы біраз қаржыны талап етеді. Мұзбалақ есімді мына бүркіттің жасы 2-де, салмағы 4 келіге жоқ. Күніне 700 грамм қызыл етпен қоректенетін көрінеді. Саятшы Төлеген Махамбетшин облысымызда бүркітшілер шет ауданындағы Ақсу аюлыда шоғырланғандығын айтады. Дегенмен қыран баптау қиын шаруа болғандықтан облысымызда бүркітшілердің саны әлі де болса көбеймей тұр. Себебі бұны ұстауда қиын. Ұстау үшін условия болу керек. Екіншіден ұстай білу, бұны тәрбиелеу өте қиын. Сондықтан да бұл аса бүркітші қазірді көп емес. Тәуелсіздік мерекесіне орай өткізілген бүгінгі жиынның басты қонақтары мектеп оқушылары болды. Ұйымдастырушылар қаланың балаларына қазақ халқының саятшылық өнерін көрсетіп, оны насихаттауды мақсат еткендерін айтады. Жастарға насихаттап, саят
ұлттық спортының дәстүрін көрсетуге насихаттап, міне біздің қазақтың даласында қанша тазы бар, және бүркіт бар, саят бар, сол көрсетіп жас балаларға, қаланың балаларына, қаланың әкіміне көп-көп рахмет, осындай көмек жасап бізге рұқсат бергеніне, осындай жарыстарды өткізуге. Шеберлік шыңдау барысында бірде-бір жануар зардап шеккен жоқ. Тірі қоянның орнына электронды құлтемір, түлкінің орнына аңның терісі ғана пайдаланылды. Бұл жиын үздік төрт аяқтыларды анықтау мақсатында да өткізіліп отыр. Мәселен, электронды қоян 300 метр қашықтықты 27 секундта жүгіріп өтеді. Осы аралықта қоянға жетіп үлгерген тазылар республикалық жарысқа жолдама иеленуі мүмкін. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық туберкулез диспансерінде енді күзетші тұратын болды. Дәрігерлер осы арқылы себепсіз қашып кететін емделушілерге тосқауыл қоймақ. Өткен жылдар ауруханадан жылына 50 адам қашып кеткен. Ал 2016 жылы 6 емделуші қашып шыққандармен барлығы да қайтадан ауруханаға жеткізілді. Облыстық туберкулезге қарсы диспансер өзінің қызметін кеңейтуде. Медициналық мекеме өздерінің статусын заңдық тұрғыда түзетіп, және Теміртау Балқаш Шатпаев туберкулез диспансерлігіне бөлінген. Нәтижесінде бюджет көбейіп, Приозерске, Қаражал, Саран, Шахтинскідегі бөлімдерде де штат көбейтілді. Облыстық туберкулезге қарсы диспансер орталығының директоры Ноян Бидайбаевтың айтуынша, қаржылық жағдайдың реттелуі біраз мәселенің шешілуіне ықпал жасайды. Акимат области нас поддержал. Облыс әкімдігі біздің ұсынысымызды қолдады. Мәслихаттың кезекті сессиясында бізге 5 миллион теңге бөлді. Біз оған емделушілер аулада демалып қыдыратын жағдай жасадық. Атап айтқанда, емделушілер үнемі бөлмеде кереуетте жатпай, бір мезгіл таза ауада демалып, өзін жақсы сезіне алады. Қыдыратын аумақта қарапайым аула жасалған, онда демалып отыратын, дене шынықтыру жаттығуларын жасайтын орын және баскетбол алаңы бар. Жердің топырағына да жасанды гүлзар төселген. Шынын айтқанда, бұл жерден қашып кету мүмкін емес. Айнала қоршаудың биіктігі 3 метр және бұрыштарға бейне камера орнатылған. Сондай-ақ ауланы күзетшілер бақылайды. Бұл жаңалық республикада алғаш рет Қарағандыда атқарылып, өзге өңірлердегі диспансерлер де осыны әдісті жалғастыруда. Сонымен қатар емделушілерге әлеуметтік психологиялық көмектер де көрсетіледі. Егер оларға қажетті жағдай туындаса, бірден әлеуметтік қызметкерге жүгінеді. Жаңабек Нарев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай бадминтоннан турнир ұйымдастырылды. Пришахтинск елді мекеніндегі спорт мектебінде өткен бұл жарысқа қаламыздан 30-дан аса жасөспірім қатысты. Бұл додада жақсы өнер көрсетіп жеңімпаз атанғандар республикалық турнирге жолдама алды. Азамат Аманжолов бұл спорт түрімен 14 жасынан бері айналысып келеді. Қазіргі уақытта Азамат бадминтоннан спорт шеберіне үміткер, және де облыстық, республикалық турнирлердің жеңімпазы. Ол осындай жетістікке тынымсыз жаттығу мен бапкерінің ақыл кеңесінің арқасында жеткендігін айтады. Жас спортшының ендігі арманы аталмыш спорт түрінен спорт шебері атану. Өзім кандидат мастер спортамын. Енді алда тұрған мақсатым ол мастер спортаға жетуім. Сосын әлем чемпионатында алла жаса призер болып атанды. Біздің жаттығушы Макаров Виталий Петрович дайындайды, жақсы тренер. Бәрімізді чемпион болғысы келеді енді. Жыл сайын өткізілетін бұл жарыс екі күнге ұласты. Сайыстың бірінші күнінде жасөспірімдер бақ сынаса, ал екінші күнінде ересектер мен спорт ардагерлері өзара сайысқа түсті. Осы жылғы турнирді тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай арнайы ұйымдастырып отырмыз. Бұл жарысқа қаламыздың көптеген мектептерінің оқушылары қатысуда. Аталмыш спорт түрі біздің облысымызда жақсы дамып келеді. Сайыста оқ бойы оза шыққандар республикалық турнирге жолдама алды. Жеңімпаздарға медальдар мен мадақтау қағаздары тапсырылды. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын әдеттегідей арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Бабаларымыз аңсаған тәуелсіздік күні баянды болсын. Мерекелі күндерде қайта жүздескенше.